Орал қаласына қарасты Круглоозерное кентінде 10 мыңдай тұрғын бар. Жайықтың жағасында күре жолдың бойында орналасқан елді мекенде халық саны жыл санап өсіп келеді. Алайда мұнда бірде-бір балабақша жоқ. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік бағдарламасы аясында өткен жылы жергілікті инвестор бос ғимаратты жөндеуден өткізген. Бірақ билік басындағылар балабақшаны мемлекет меншігіне алуға асығар емес. Мәселенің мәнісін осы өңірдегі тілшіміз Ердімбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Жергілікті кәсіпкер Бекболат Ишканов құрылыспен айналысады. Мемлекеттік жекеменшік бағдарламасы басталған кезде ол Круглоозерное кентіндегі бос ғимаратты сатып алыпты. Алғанда бар қаржысын салған. Тиісті мекемелермен келісе отырып, толықтай жөндеп жабдықтап, балабақша қылған. Садик керек деген ғимарат дайын деген әңгіме қозғалды. Біздер сол кезде осы ғимаратты хозяйны болғанбыз. Сондықтан сметалық құжаттарды экспертизден өткізіп, біздер жұмыстана бастадық. 180 миллион теңгеге осы жасалып, реконструкция бүкіл жабдықтарымен 100 балалық балабақша қазір көргенде осындай дайын болып тұр. Үйдегі ойды түздегі нарық бұзады. Инвестордың әубастағы көздегіні дайын балабақшаны әкімдікке сату болатын. Бірақ билік басындағылар ғимаратты мемлекет меншігіне алуға асығар емес. Мемлекетке де жеңіл бұл. 8 жылға бөліп қайтарады. Қазіргі таңда ГЧП шарты құрылмай отыр. Неге десеңіз, біздің мақұлданған жобамызды қазір облыстық бюджеттік комиссиясына және депутаттардың алдына ол мәслихатқа шығарылмай отыр. Инвестор балабақша құнын негізсіз қымбаттатып отыр. Уақытында құпталған жобаның жүзеге аспау себебін білім басқармасы осылайша түсіндіреді. Біз де есептеп көрдік. 315 миллион теңгені бөлік жайдың жалпы аумағы 900 шаршы метрге бөлгенде, әр шаршы метрі 320 мың теңгеден келеді екен. Қазіргі таңда бұл балабақшаны сатып алу үшін жаңа бізге ұсыныс түсті. 315 миллион теңге құрайды деп. Бұндай қаражат үкіметте жоқ болғандықтан біздер сол салған инвесторға немесе өзі жеке балабақша ашуға, немесе арендаторға беруге деген ұсыныс білдірдік. Ал кәсіпкер балабақша ашып, мемлекеттік тапсырыс бойынша бала бағумен айналысқысы келмейді. Өйтсе қаржының қайтарымы ұзаққа кетпек. Инвестор мен биліктің арасындағы даулы диалогтан бейхабар тұрғындар болса, бөбекжайдың тезірек ашылғанын қалайды. Көп балалы отбасы саналамыз, үйде 4 балам бар, 3 қыз, 1 бала. Сол 1 баламды садикке беруге, мына садик ашылғанын күтіп жүрміз. Қазіргі кезде ауылымызда балабақша жоқ болғанымен үйде отырамын. Балабақша ашылса жақсы болар еді, жұмысқа шығып. Круглоозерное кентінде мектеп ғимаратындағы балабақшада 30 бүлдіршін болса, шағын орталықта 50 бала тәлім алады. Ал 3 пен 5 жас аралығында 150 бөбек балабақша кезегіне тіркелген. Оларды ата-аналары әр күн сайын 18 шақырым жердегі облыс орталығына апаруға мәжбүр. Батыс Қазақстан облысынан Ердімбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, хабар 24.